Қазалы ауданында жастар арасында құқық бұзушылық фактілері азаяр емес. Осыдан 2 ай бұрын футбол ойынының арты жанжалға ұласса, күні кеше жастар арасында топтық төбелес орын алды. Оқиға орнына жеткен тәртіп сақшылары төбелеске қатысы бар 8 жасөспірімді ұстап аудандық полиция бөліміне жеткізген. Қазіргі күні тергеу әрекеттері жүргізілуде. Құзырлы орган өкілдерінің мәліметінше оқиғадан зардап шеккендер жоқ.